Астанада Carbon KZ екінші халықаралық форумы басталды. Отырыстың басты мақсаты қоршаған ортаның көкейкесті мәселелерін талқылау, оның шешу жолдарын қарастыру. Дәл қазір жиында қаралған ең негізгі тақырыптар жөнінде баяндау үшін тілшіміз Жазира Досмағанбет тікелей байланысқа шыққалы тұр. Жазира, қандай мәселелер көтерілді? Жазира, сіз өзіңізде. Рахмет, Индира. Бүгінгі форумға бас аяғы 300-ге жуық делегат қатысуда. Олардың қатарында қос елдің мемлекеттік органдарының, бизнес қауымдастықтың өкілдері, сондай-ақ кәсіпкерлер бар. Ауқымды жиынға Сауд Арабиясының химия, мұнай өнеркәсібі саласы, ауыл шаруашылық кешені мен инвестициялық қор басшылары да шақырылған. Бүгінгі форум аясында шетелдік кәсіпкерлерге Қазақстанның инвестициялық мүмкіндіктерінің тың жобаларын кеңірек таныстыру жоспарланып отыр. Жалпы жиынның мақсаты осы екі ел арасындағы сауда-экономикалық байланысты одан әрі нығайта түсу және де осы саладағы тың жобалардың қатарын көбейту. Бүгінде Қазақстан мен Сауд Арабия арасындағы тауар айналымы 13 миллионнан асып түседі. Жалпы бүгінгі жиынға қатысушылар Қазақстандағы саяси тұрақтылық пен бүгінгі даму қарқыны өзге мемлекеттердің Қазақстанға деген қызығушылығын арттыра түседі деп өздерінің пайымдарын білдіріп жатыр. Жалпы бүгінгі форумда талқыланған өзге де мәселелер жөнінде біз алдағы жаңалықтар кеңірек баяндайтын боламыз.